сабақты бастамас бұрын химия сабағын біз көңіл күйлерімізді көтеріп алайық, иә? Оны көтеру үшін шеңбер құрып, бір-бірімізге әдемі, нақты тілектер айтып, бүгінгі күнге сәтті, сәтті күн өтсін деп біз бір-бірімізге тілек айтайық. Иә. Жақсы, жақсы негіздерді құрып, айтып. Всего наилучшего. See you soon. Бүгін сен сабақта өте әдемі болып тұрсың. Бүгінгі сабақта барлығы жақсы болып тұрсың. Бүгін барлығыңыз жақсы өте көңіл күйден сабақта өтті. Бүгінгі күніңе сәттілік тілеймін. Have a good day. Желаю вам хорошего дня. Рахмет, балдар. Бүгінгі күніңіз сәтті өтті. Солтүстік сабағымызды бастайық, иә? Бастамас бұрын оқушылар бірінші біз топқа бөлініп алайық, иә балдар? Нәрсе кім атағандар бар, осы зона торып әр топ өзіне тиісті қағаздарды алып топқа бөлініп алайық. Теле-2, Билайн, және де қандай топ еді? Актив топы. Билайн топы бірінші топ, иә? Билайн топы бар ма бізде бірінші топ? Келесі топ Теле-2, екінші топ, және үшінші топ Актив топы. Үшінші топқа отырамыз. Жарайды. Енді топқа бөлініп алдық, балдар. Ары қарай топтың атауын атайық. Енді топтың атауын атау үшін біз не істейміз? Мынандай конвертте қима қағаздар бар. Сол қима қағаздарды реттеп, қандай топтың атауы шыға деген сол топтың атауын атау аламыз. Қай қима қағаздарды Галогендер күшті тоқтықтырғыш қасиет көрсетеді деп айтылады. Кім жауап береді? Гауһар, айта аласыз. Галогендер оптик нәтиже
өзім тоқ қамадындағы екі электрон басқа элементтерге берілуге қабілетті. Солай ол өзі октет дәрежесіне жеткізіп, мәселені кеңейтеді. Сондықтан ол галогендер, олар дельта атомына орналасқан элементтер, олар қабаттарда бір элемент жетпейтіндіктен олар қосылу алуға қабілетті. Сондықтан галогендер басқа элементтермен реакция түскен кезде басқа элементтің бір электрон өзіне қосылып, жоғары октет дәрежесіне қол жеткізеді. Сондықтан галогендер күшті тұтқыш қасиет көрсетеді. Молодец, рахмет, отырады ғой. Келесі. Келесі сұрақ. Ересек адам күніне неше грамм натрий хлоридін азықпен тұтыну қажет? Исмаил, айта. Күніне 5-6 грамм азықпен тұтыну керек натрий хлоридін. Натрий хлоридін. Жақсы, дұрыс па болды? Дұрыс, иә, жақсы, отыра ғой. Келесі. Дәритті шамадан үш қолдану қандай ауру туғызады? Дәритті шамадан үш қолдану авторозға айтып соғады, және де қалқанша безінің жұмысын тоқтатып, бүйректі зақымдайды. Жақсы, дұрыс, жарайсын, отырамын. Сары жасыл өткілесті газ. Сары жасыл өткілесті газ бізде галогендер тобының хлор деген элемент болып табылады. Хлор. Дұрыс қоямызды? Жақсы. Отыра ғой, жарайсын. Бұл бейметал жүйке тыныштандырады. Бұл қандай бейметал болуы мүмкін? Жүйке жүйесін тыныштандырады. Қандай бейметал болуы мүмкін? Арай. Бейметал болуы мүмкін. Дұрыс болып алдай? Иә, адамды тыныштандырады жүйке жүйесін. Жақсы, жақсы, дұрыс, рахмет, отырамын. Келесі. Жақсы. Йодтың жетіспеуі адам қандай күйде болады дейді. Йодтың жетіспеуі адам организмінің физиологиялық рөлі өте зор. Біріншіде йодтың жетіспеуі қалқанша безінің метаболизміне қатысады. Және де ол ересек адамдарда жетіспеген жағдайда ересек адамдар өте шаршаңқы келеді. Және де мына тері түсі сарғыштана беретін болады. Ал осы йодтың жетіспеуі кішкентай жаңағы бүлдіршіндерде кездесетін болса, ол өте қиын. Өйткені олардағы мына қалқанша без, мына сыртқы қалқанша безінің терісі салбырап, оның жаңағы жұмыс істеуі өте нашарлайды. Көбінесе осы йод жетіспеген адамдар көбінесе теңіз жағалауында тұрған жүн деп айтып жатады. Йод жетіспеуі нәтижесінде зор демікпесінді аурулар пайда болады. Жақсы, рахмет, керемет жауап. Келесі сұрақ. Иә, сонда да кім айтады? Неліктен галоген күшті тотықтырғыш қасиет көрсетеді? Себебі, тағы кім айта алады? Айдын айта ма? Себебі? Гаухар, соңғы қабатында бір электрон кесейді. Электрон жетпейді, сондықтан ол бір электрон қосылып, оның нәтижесінде болады. Егер болады. Жақсы, рахмет. Келесі соңғы сұрағымыз. Ол қайсысы біздің соңғы сұрағымыз? Периодтық кестеде соңғы сұрақтан мынандай болды. Галогендердің орналасуы қалай орналасады? Айтам. Периодтық жүйеде 7-ші топтың негізгі топшасында галогендер орналасады. Иә. Ол галогендерге хлор, флор, бром, йод және де астат кіреді. Астат жатады. Иә. 2009-10 жылы Ресейде жасалған зерттеуге байланысты пенициллинді осы галогендердің қатарына енеді. Жақсы, рахмет, отырамын, керемет. Сонымен балдар бағалаулары қарайтын болсаңдар, осы сұрақ жауабына әрбір сұрақ жауабына бір балдан қойылады. Жарайды. Енді балдар үй тапсырмасын қайталап қойдық, тапсырмасын білдік. Енді бүгінгі тақырыпты бастамас бұрын сіз қазір назар экранға аударса. Экранға назарды аударса. Thank you.
относят кальций, стронций, барий, радий. Происхождение этого названия связано с тем, что их оксиды, а по терминологии алхимиков – земли, взаимодействуют с водой, образуя щелочи. Жесткость воды можно устранить несколькими способами. Кипячение, действие известкового молока или соды. Сразу сами, деп аталады екен, жақсы, барий
Бір-бірлеріне бал қоямыз. Бір дұрыс
жауап болса бір балл, дұрыс болмаса нөл балл, иә білесіздер. Келесі тапсырма. Әрқайсысы өз дәптеріне орындайды. Сіздер техникалық физикалық қасиетіне байланысты кестені толтыру керек. Жаңа біз слайдпен жұмыс жасадық қой, иә? Сол еске түсіріп. Так, бұл жерде металдар берілген. Және балқу температурасы берілген, тығыздығы берілген, атын радиусы берілген. Жаңа ғана слайдта көрсетті. Егер назар аударсаңыз. Сіздер жер металдар физикалық қасиетіне байланысты кестені толтыру керек дискриптор. Ал қолама. Дәптерге жазып аламыз, иә. Берилитка қандай? Жаңа ғана көрсетілген. Иә. Дәптерге жазайық. Дұрыс қостығын қазір анықтаймыз. Дәптерді ауыстырайық, онда болса, е? Ауыстырып. Давай, я покупаю.
видеодан да көрдік, оқылықтан да көрдік. Қазір слайд кейдерсіз жасады. Да, осы болады. Так, плататқа білген әліпеттерін бәрі бар болға. Бар болға қамуға. Және де магни тобына магни туралы мағлұмат. Толымен жаңа видеода да көрдік, не оқытыңдар? Күндер? Магний туралы мәлімет, магний ешқашанда суық сумен әрекеттеспейді.
Эпсон тузы. Анау башында Эпсон тузы. Деп аталған жақсы. Магнит теңіз суларында көп кездеседі. Аха. Магнит теңіз суларында көп кездеседі. Аха. Магнит теңіз суларында көп кездеседі. Оның атында нөмірі 12. Табиғатта 3 изотопы бар дейді. Бұл құдықты мәліметте. Жақсы. Жалпы болса магний туралы тағы да бір химиялық реакция айтып кететін болса, магний сумен және де оттекпен магний оттекпен әрекеттескенде, яғни от жалына қосылған кезде осындай реакция түседі және де пайда болған кезде магнийде бір ашып бір жанып өтетіндей лаулаған от пайда болады және де оның уақыты 1-5 секунд аралығында және де магнийді оттекпен әрекеттестіргеннен кейін ұзақ уақытқа тұндырып қалатын болса ақ ұнтақ пайда болады екен және де магнийді оттекпен ұзақ әрекеттестендіруге болмайды өйткені ол жаңағы сол жер күйіп кетеді екен оттекпен әрекеттестендірген жер және де магнийді ең алғаш қолданылған жерлерін атап өтетін болсақ магниезия, Тесалоник ауданы және де Греция мемлекеттерінде магний атауы ең алғаш шыға бастаған екен. Жақсы, қосымша мәлімет. Магний жануарлар мен өсімдіктердің ұрпағында кездеседі. Және де оларда актив синтез қатысады. Жүйке тіркелістерінің жеткізеді және де медициналық ұйымдарда жиі кездеседі. Жақсы. Магнийдің атында тұратынысы бізде 24.10. Ал оның электрон конвертациясы 3S2. Иә. 3S2 болады. Жақсы. Балқу температурасы 694.5. Мақұл, жарайды. Қайнау температурасы 1120 градус тең болады. Және де магний, яғни ол тотығы деп аталатын магнезиядан элементтер осы оқшаланғаннан кейін осы Хамфри Дэвидің бір белгілі бір пайымдауынша осы магний элементі қалыптасқан екен. Және де магний ол көптеген нәрселермен әрекеттеседі, соның ішінде осы оттекпен және де сумен әрекеттесуін біз көрсеттік. Және де магний оксидтер негізінде суда ерімейді, гидроксидтерде әлсіз келеді, яғни суық жерде ол ерімейді екен. Және де по-русски информация на сегодняшний день Менделеев магния по сравнению с другими металлами столько информации, как сейчас, никогда не уделялось дейді. Менделеев таблицасына жалпы ол маңызды элемент болып табылады екен. Жақсы, молодец. Қосымша мәлімет өте керемет. Жүрек жасушаларына қажет және де сүт өнімдерінен
астық диеталық кальцийдің негізгі көзі болып табылады. Кальцийдің басқа көздері ақуызға бай тағамдар, көкөністер мен жемістерді қамтиды. Және кальций цемент дайындау, ірімшік жасау, металдан жасалған қоспаларды құймалардан алу және басқа металдарды дайындауда қолданылады. Жақсы. Қанцин жер қатысына масал, қанцин жер қатысына масал үлесі 3.6%-ға тең болады. Мөлшер бойынша 5-ші орын алады екен. Адам организмінде қанцин 1 кг мөлшерінде болады екен. Табиғатта гипстің, фосфорит апатиттің, доломиттің және де кальциттің құрамдарында болады екен. Жақсы. Бұл қасиеттер, иә? Қай элементтің құрылысы бар екен, соны анықтау керек. Бізде шамик бар.
Екінші топтың да бір оқушы шығу керек. Жоқ, кезек-кезекпен. Еркена. Мен бір жасы кезек. Апар шығу. Жоқ, бір оқушы. Бірінші топтан. Мына конверттің біреуін алып. Не берген? 2-8-2. Бірінші топ. Қандай элемент? Магний топы. Дұрыс, магний элементі. Ол элемент қайсы? Мынау, иә? Thank you.